Арма телекөрермен эфирде қорытынды жаңалықтар студияда тоқтар ғалым бүгінгі хабарымыздың басты тақырыптары жайында. 1 ақпаннан аналогтық эфир тарату желісі тоқтатылады. Облыста телехабар тарату цифрлық форматқа көшеді. Өңірде жолдағы тәртіпті қадағалау мақсатында мас жүргізуші жедел алдын алу іс-шарасы жүріп жатыр. Бір тәулікте 5 мас жүргізуші ұсталды. Назарбаев зияткерлік мектебінің 8-ші сынып оқушысы Арман Нұрышев ерекше қоқыс жәшігін ойлап тапты. Transparency International сыбайлас жемқорлықты қабылдау индексі бойынша еліміз алға ілгерледі. Аталған рейтингке алғаш рет 38 балл жинап, 19 сатыға жоғары көтеріліп отыр. Осылайша 94-ші орынға жайғастық. Бүгін Қасым Жомарт Тоқаев сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасын қабылдады. Ал президент сыбайлас жемқорлық қылмыстары 5%-ға төмендегенін атап өтті. Шығындарды өтеу мен тиімсіз жұмсалған қаржының алдын орап 95,6 миллиард теңге кері қайтарылған. Елде қаржылық мониторинг агенттігі құрылды. Ведомство тікелей президентке бағынады. Агенттік төрағасы болып Жанат Елиманов тағайындалды. Жаңа құрылым қылмыстық жолмен алынған кірістерді заңдастырып, терроризмді қаржыландыруға қарсы әрекет етеді. Экономикалық және қаржылық қылмыстармен де айналысады. Сосын оларды анықтап, жолын кесіп, тергеп тексере алады. Президент бүгін жаңадан құрылған агенттік төрағасын қабылдап, жақында таратылған қаржы мониторингі комитетінің былтыр атқарған жұмыстарының қорытындыларын тыңдады. Жанат Елиманов президентке ФАТФ нормаларын іске асыруда өзара бағалаудың екінші кезеңін өткізуге дайындық барысы туралы есеп берді. Қасым Жомарт Тоқаев Жанат Елимановқа көлеңкелі экономикаға қарсы іс-қимыл жөніндегі жұмысты күшейту, бұл ретте бизнесін адал істеп отырған кәсіпкерлердің мүддесін қорғауды және олардың жұмысына жөнсіз араласуға жол бермеуді тапсырды. Қазақстан латын әрпіне 2 жылдан кейін ғана көше бастайды. Жаңа әліпбидің кезекті нұсқасы дайын. Бүгін қазақ тілі әліпбиін латын графикасына көшіру жөніндегі ұлттық комиссияның отырысы өтті. Жаңа әліпби жазуға және оқуға ыңғайлы болуы тиіс. Мамандар әлеуметтің әр тобымен санасты. Сөйтіп 4 жыл бойы латын графикасына көше үрдісі әбден сұрыпталып, енді міне тағы бір нұсқасы ұсынылды. Жетілдірілген әліпби нұсқасы қазақ тілінің дамуына серпін береді. Оның заманауи үрдістерге сай жаңғыруына ықпал етеді. Алдағы уақытта да қазақтың латын графикалы әліпбиге кезең-кезеңмен көшіру бағытында қарқынды жұмыс жүргізу керек. Тілдің тарихы, оның диалектикалық дамуы, дұрыс пен әріптің арақатынасы бәрі зерттеліп, ескерілген болады. Қазақ тілінің бар дыбыстары қамтылған. Латын қарпіне ауысудағы басты қағида бір дыбыс, бір әріп. Яғни қазақ тілінің жазу дәстүріндегі талапқа негізделген. Қазіргі нұсқада қазақ тілінің 28 дыбысы толық қамтылған. Сонымен қолданыстағы әріптер былайша диакритикалық таңбалармен беріліп отыр. Әліпбиді жетілдіру жолында қазақ тілінің емле ережелері сақталған. Әрі пернетақталарда әріптердің орналасу тәртібі де қаралды. Бұл жоба ғылыми талқылауларда жетілдірілген, ұшталған, нақтыланған жоба деп білемін. Еліміздегі жетекші ғылыми мекемелердің ғалымдары дайындаған әліпбидің осы нұсқасын және оның емле ережелерін қолдау керек деп санаймын. Қоғамда талас тудырған қайсы бір әріптер әбден жетілдіріліп, көз, бейне, жат, салыстыру қалпында салынып, жан-жақты талданды. Қазақ әліпбиінің тек тамырындағы табиғилық, өсімталдық, жасампаздық негіздері ескерілді. Жаңа әліпби жобасы білім алушылар мен білім берушілердің ортасында ғылыми шығармалық үдерісте сынамадан, яғни апробациядан жақсы өтті деп білем. Жаңа әліпби бірден қолданысқа енбейді, кезең-кезеңмен көшеді. Елде репродуктивті көрсеткіш нашарлады. Ал індетті жеңу жолы вакцина. Қазір отандық вакцина клиникалық сынақтан 3-ші кезеңнен өтіп жатыр. Ал Спутник 5 вакцинасының сапасын аттестаттау жұмыстары жүргізілуде. Халықты жаппай екпе жұмыстары 1 ақпанда басталады. Бүгін үкімет басшысы ведомстволық комиссияның отырысын өткізді. Премьер-министр әкімдіктерге вакцинаны сақтау үшін қажетті жабдықтарды сатып алып, егу пункттерінің толық дайындығын 1 ақпанға дейін аяқтауды тапсырды. Ішкі істер министрлігімен бірлесіп вакциналау мәселелеріне қатысты арандату және жалған ақпарат тарату фактілерін уақытылы тоқтату тапсырылды.
Биылғы ел тарихындағы 7-ші парламенттік сайлауда солтүстік қазақстандықтардың белсенділігі жоғары болды. Өңір тұрғындарының 75%-ы өз таңдауын жасады. Жеңіске жеткен Нұр Отан партиясының жергілікті филиалы ел үшін маңызды науқан барысында белсенділік танытқандарды партия төрағасы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың атынан алғыс хаттармен марапаттады. Мәжіліс пен мәслихат депутаттарының сайлауында Нұр Отан партиясы 72% дауыс жинады. Бұған дейін партия өкілдері ауқымды насихат жұмыстарын жүргізіп, көптеген іс-шара өткізді. Партия өкілдері науқан барысында белсенділік танытып, үгіт-насихатқа өз үлесін қосқан сенімді тұлғаларды, еріктілерді, штаб өкілдерін, депутаттарды елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың атынан алғыс хаттармен марапаттады. Владимир Эрман бұған дейін бірнеше рет қалалық мәслихаттың депутаты болған. Үгіт-насихат кезінде тұрғындармен жиі кездесіп, партия белсендісі енді облыстық мәслихаттың депутаты. Праймериз бен үгіт-насихат кезінде ауқымды жұмыс жүргізілді. Тұрғындармен талай рет кездестік. Олар көкейіндегі мәселелерін айтып, бірқатары партияның сайлауалды бағдарламаларына енгізілді. Депутат атанғаннан кейін жерлестерім айтқан мәселелерді шешуге тырысамын. Үгіт-насихат науқаны кезінде партияның белсенділері 20 мыңнан астам кездесу өткізіп, 120 мың тұрғынды қамтыды. Конвасинг, экспромт кездесулер, онлайн отырыстар сияқты байланыстың жаңа түрлері қолданылды. Әсел Оразбаева, Райымбек Бегожаев, жаңалықтар қызметі. Рухани тәрбие жемқорлықтың алдын алудың негізі. Осындай атаумен Қызылжар облыстық орталық мешітінде іс-шара өтті. Тағылымды шараға өңірдің бас имамы, облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің өкілдері мен теолог қатысып, қоғамдағы бармақ басты көз қыстылық мәселесі, сондай-ақ рухани тәрбие және парасаттылық пен адалдық тақырыптары кеңінен талқыланды. Айта кетейік, өңірде жақында сабыр қоғамдық ұйымы құрылмақ, аталмыш ұйым ақпараттық, ағартушылық және жастарға рухани тәлім-тәрбие беру бағытында жұмыс істейтін болады. Біздің ниетіміз осы қазір өзіміздің бағдарламамызды құдай қаласа, антикордың басшысымен, Қазақстан мұсылмандары діни басқарманың бас мүфти Наурызбай қажы жолығып, ұсынып, бағдарламамызды олардың тарапынан қолдауын көріп атсақ, құдай қаласа, үш тарапты меморандум қойсақ. Сосын әрбір өзіміздің өңірімізге Қазақстан бойынша ұйым ашқаннан кейін, құдай қаласа, барып, өзіміздің үгіт насихат жүргізсек деген ниетіміз бар. Ал 1 ақпаннан аналогтық эфир тарату желісі тоқтатылады. Облыста телехабар тарату цифрлық форматқа көшеді. Жаңа цифрлық хабар тарату желісінің артықшылығы мұнда кескін және дыбыс сапасы жоғары болмақ. Эфирлік сандық теледидарда көру ақысыз, абоненттік төлемсіз жүзеге асырылады. Аналогтық хабар тарату желісі өңірімізде 60 жыл бұрын іске қосылған. Аналогтан сандық форматқа көшу ол заман талабы. Ол облысымыздың 617 елді мекенін қамтиды. Бұл дегеніміз облыс халқының 98% сандық эфирлік теледидарға қол жеткізеді. Сандық форматқа көшу жөніндегі іс-шараларды Қазтелерадио радио акционерлік қоғамы жүзеге асырады. Жаңа жоба аясында облыста 42 радио телевизиялық станция құрылып, жаңартылды. У жителей в основном возникает два главных вопроса. Кейбір көрермендер сандық хабар таратуға ауысқанда қиындыққа тап болуы мүмкін. Біріншіден, сіз теледидарыңызда цифрлық сигналды тікелей қабылдау мүмкіндігінің бар жоғын тексеруіңіз керек, яғни қосымша құрылғыларсыз. Егер сіздің теледидарыңызда цифрлық теледидарға қолдау болса, онда біз жайғана қабылдағыш антеннаны теледидарға қосып, сандық арналарды автоматты түрде іздеу үшін мәзірді қолданамыз. Цифрлық телехабар тарату желісіне қосылудың артықшылығы мұнда телеөнім сапалы анық көрсетіледі, арналар саны да артады. Эфирлік сандық теледидарды көру ақысыз, абоненттік төлемсіз жүзеге асырылады. Жаңа форматқа көшудің тағы бір ерекшелігі, енді Ресеймен шекаралас орналасқан елді мекендер бұған дейін көрші мемлекеттің телеарналарын көрсе, енді ұлттық және жергілікті арналарды көруге мүмкіндік алады. Аналогтық телехабар тарату желісі өшілген соң 4000-нан астам халқы бар 21 елді мекен цифраға қамту аумағына тыс қалады. Бұл елді мекендер бойынша іс-шаралар жоспары сәйкес қосымша жұмыстар жүргізіліп отыр. Сандық қабылдағыштар тұрмыстық техника дүкендерімен қаланың барлық ірі базарларында сатылады. Сату орындары туралы ақпаратты кол орталықтың 193 нөмірі бойынша немесе 36-04-70 қалалық нөмірі арқылы білуге болады. Орташалғанда цифрлық қабылдағыштың бағасы 6000 теңгені құрайды. Аяулым Жолмұқанова, Анатолий Белонок, жаңалықтар қызметі.
2020 жылы экология департаментінің мамандары 30-дан астам тексеру ұйымдастырып 95 түрлі кәсіпорын дарылады. Нәтижесінде табиғатқа зиян келтірудің 304 дерегі анықталды. Сонымен қатар бір ұйымға 42 мың теңге көлемде айыппұл салынды. Қоршаған ортаға атап өткенде топырақты мұнай өнімдерімен ластаудың 3 дерегі анықталды. 722 мың теңге көлемде залал келтірілді. Эколог мамандар полиция департаментімен бірлесе отыра қоршаған ортаға көп мөлшерде улы газ бөлетін көліктерді анықтау мақсатында мониторинг жүргізді. Нәтижесінде 22 автокөлік тексеріліп, 9-ына айыппұл салынды. Өткен жылы біздің мамандар 95 нысанды тексерді. 8919 сынама алынды. 15013 анықтама жүргізілді. Анықталған олқылықтар саны 304. Сондай-ақ атмосфералық ауа және қоршаған ортаны суды ластау мүмкін деген 26 кәсіпорында мониторинг жүргізілді. Оның 10-ы су нысандарында, 12-сі ауа және 4-еуі табиғи гамафонға қатысты нысандарда жүргізілді. Оларда заң бұзушылықтар анықталған жоқ. Облыста 27-ші қаңтардан бастап жолдағы тәртіпті қадағалау мақсатында мас жүргізуші жедел алдын алу іс-шарасы басталды. Акцияға 420-дан астам полиция қызметкерлері жұмылдырылған. Жалпы жыл басынан бері өңірде 30-дан астам мас күйде көлік тізгініне отырған жүргізуші ұсталған. Жамбыл ауданының орталығы Пресновкада полицейлер Chevrolet Нива автокөлігін басқарған 37 жастағы жігітті тоқтатқан. Жүргізушіден алкогольдің иісі шыққасын медициналық тексеру өткізіледі. Нәтижесінде ер адамның мас күйде болғаны расталды. Оған қатысты әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама толтырылып, 15 тәулікке қамауға алынды. Сондай-ақ ол 7 жылға жүргізуші куәлігінен айырылуы мүмкін. Өткен тәулікте жедел профилактикалық шара аясында 5 мас жүргізуші ұсталды. Жол көлік оқиғаларын алдын алу және жол қозғалысы ережелерінің өрескел бұзушылықтарын әсіресе көлік құралын алкогольдік немесе есірткілік мас күйінде жүргізу және жүргізу құқығынан айырылған тұлғалармен көлік құралын басқаруын анықтау мақсатында облыс аумағында ағымдағы жылғы қаңтардың 27-сінен 30-ына дейінгі аралықта мас жүргізуші жедел профилактикалық іс-шарасы жүргізілуде. Іс-шараның бірінші күні облыс бойынша 477 құқық бұзушылық анықталды. 24 адам жүргізуші куәлігінен айырылған. Жылдамдықты асырған үшін 28 жүргізуші және маневр жасау ережелерін бұзған үшін 13 жүргізуші ұсталды. Сондай-ақ 70 адам қауіпсіздік белдігін тақпағаны, ал 52 жүргізуші көлік тізгінде отырып телефон пайдаланған үшін жауапкершілікке тартылды. Это машина Toyota RAV4, газ номер 760, право примите, остановитесь. Полицейлердің басты міндеті жолдағы тәртіпті қадағалап, автокөлік апатына жол бермеу. Мас жүргізуші профилактикалық шарасымен қатар 21-31 қаңтар күндері қауіпсіз мектеп автобусы акциясы да өтіп жатыр. Жансая Қайыпова, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Өткен тәулікте тағы 117 облыс тұрғынды коронавирус жұқтырды. Оның 76-сында ауру белгілері болған. ПТР әдісімен зертханалық талдаулар эпидемиологиялық көрсеткіштер бойынша 99 азаматтан және эпидқадағалау мақсатында 17 азаматтан алынды. Санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті мамандарының сөзінше облыста соңғы аптада сырқаттанушылар 1,7 есеге өскен. Қазіргі уақытта инфекциялық аурухана 45%-ға толы. Жалпы облыста 10549 жағдай тіркелген. Оның 6507-сінде ауру белгілері болды. Науқастардың 22-сінің жағдайы ауыр. Өңірде 9725 адам коронавирустан жазылып шықса, өкінішке орай 42-сі індет құрбаны болған. Жалпы облыста 243935 зерттеу жүргізілді. Оның нәтижелер жалпы санның 4%-ын құрайды. Өткен тәулікте ПТР әдісімен 1394 зерттеу жүргізілді. Вирус жұқтыру фактісі көбіне Ресей Федерациясымен сырттан келген адамдар арасында байқалады екен. 2020 жылдың 6 қазанынан бастап, 2021 жылдың 26 қаңтарына дейін шекаралық бақылау пункттері арқылы өңірге 56357 адам келген. Олардың тек 18128-інде ПТР анықтамалары болса, 2648 адам еш анықтамасыз келген. Сақтық шаралары ретінде олар карантиндік стационарларға орналастырылды, 235-інде тест оң нәтиже көрсетті. 28 адам инфекциялық стационарға жатқызылса, 207-сі амбулаториялық емдеруге жіберілген.
Сәбит Мұқанов атындағы облыстық кітапхана ел тәуелсіздігінің 30 жылдығын арнап іс-шаралар өткізуді жалғастырып келеді. Осы жолы еліміздің көрікті жерлері мен табиғатын суретке салған шеберлердің альбомдары қойылғаны көрме ұйымдастырылды. Қазақ халқының бейнелеу өнері соңғы ғасырда ғана дами бастаған жас өнердің бір түрі. Көрмеге елде осы өнердің негізін салған Әбілхан Қастеевтің, Николай Хлудовтың еңбектері жайында кітаптар мен альбомдар қойылған. Жергілікті қылқалам шеберлері тәуелсіздік идеясын туған жеріне деген сүйіспеншілік арқылы бейнелеген. Бірі өңірдің әсем табиғатын салса, тағы біреуі көрікті жерлермен қала көшелерін бейнелейді. Солтүстік қазақстандықтар көрмені әлеуметтік желілерден тамашалай алады. Анатолий Бургаев, он на протяжении 10 лет работал именно на тему евразийства. Анатолий Бургаев өмірінің соңғы 10 жылын туған жердің тарихын зерттеп, соның негізінде сурет салған. Көрмеге Алтын Кәрімова, Валерий Соловьев, Анатолий Тюрин, Валерий Кресников сияқты жерлес қалқалам шеберлерінің альбомдары ұсынылған. Олар өңіріміздің табиғатын, қала көшелерін түрлі жанрды бейнелеген. Ал Киров атындағы завод облыстық Ауғанстан және жергілікті соғыс ардагерлерінің одағына компьютер сыйға тарту етті. Қоғамдық бірлестік көмекке мұқтаж екен кәсіпорынға жеткізген. Завод мамандары өздері құрастырған есептегіш құралын ұйым мүшелерімен өткен салтанатты жиында табыстады. Киров атындағы зауыт 90 жылдық тарихы бар кәсіпорын. Бүгінгі күні зауыт заман ағымына сай жанарып, мұнай, темір жол, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы салаларын цифрландыруға қажетті құрылғыларды шығарумен айналысады. Кәсіпорын сонымен қатар қайырымдылық іс-шараларынан да қалыс қалмайды. Олар Кеңес одағының әскері Ауғанстан жерінен толықтай шығарылғанының 32 жылдығына орай облыстық ауған соғыс ардагерлерінің одағына компьютер табыс етті. В адрес завода имени Кирова поступило письмо Союза ветеранов Афганистана. Біздің кәсіпорынға ауған соғыс ардагерлерінен компьютер қажеттігі туралы хат келді. Башылық бірден көмек көрсетуге шешім қабылдады. Өзіміз құрастыратын есептегіш құралын сыйлап жатырмыз. Жалпы өнімдеріміз көбіне облыстың және өзге өңірлердің білім беру мекемелеріне жеткізіледі. Мұнымен қоса көп балалы отбасыларына мүмкіндігі шектеулі жандарға да барынша көмек көрсетіп тұруға тырысамыз. Ауғанстан және жергілікті соғыс ардагерлер одағы қоғамдық бірлестігі біздің облыста 1995 жылы құрылды. Өнірімізде қазіргі таңда 700-ден астам ауған соғысының ардагері тұрады. Ал қанды майданнан 46 жерлесіміз өкінішке орай оралмады. Ұлттық Ұлан әскери институты, жоғары техникалық мектеп және жас сарбаз клубы түрлі іс-шара ұйымдастырса, біздің ардагерлер міндетті түрде қатысуға тырысады. Алайда өкінішке орай одақтың техникасы аздап ескірді. Осы тұрғыдан қиындық көрді. Қалайда қуанышымызға орай өңіріміздің түрлі ұйымдары әрқашан көмек көрсетуге әзір. Оған дәлел бүгінгі сый. Қоғамдық бірлестік төрағасы Эрик Таттыбаевтың сөзінше, мұндай техника әскери патриоттық клубқа да қажет. Жақын уақытта бұл мәселе өз шешімін табады деген сенімде. Майгүл Сейілбек, Райымбек Биғожаев, жаңалықтар қызметі. Назарбаев зияткерлік мектебінің 8-ші сынып оқушысы Арман Нұрышев ерекше қоқыс жәшігін ойлап тапты. Оған бұл жобаны іске асыруға ұстазы көмектесіп жетекшілік еткен. Жас өнертапқыштың туындысы контейнер ультрадыбыстық сенсор арқылы қолмен ұстамай-ақ ашылып жабылады. Бұл жобаны Арман 2020 жылы қолға алды. Жас өнертапқыш көшеде шашылып жатқан қоқысты көріп, осы мәселені шешу жолдарын іздейді. Ол қатты жел соққанда қоқыс контейнерлеріндегі қалдықтардың сыртқа ұшпауы үшін беті жабық және қол жақындатқанда ғана ашылатын жәшікті ойлап тапқан. Жобаны жүзеге асыруға бір аптадай уақыт кеткен. Мусор вываливается сумм. Во время сильного ветра. Жел соққанда қала көшелеріндегі қоқыс контейнерлерінен қалдықтар сыртқа ұшады. Сол себепті біз бұл проблеманы шешудің жолын қарастырдық. Біздің жасап шығарған қоқыс жәшігіміз адам қолын жақындатқанда ғана ашылады. Алдымен біз суретін салып, кейін барлық қажетті құралдарды жинап бағдарламасын жасадық. Бұл жобаны іске асыруға жас өнертапқышқа информатика пәнінің мұғалімі Виталий Мельников көмектесіп жетекшілік еткен. Жоба жетекшілері қоқыс жәшігінің негізгі бөлігіне қарапайым пластикалық кір жуу ұнтағына арналған контейнерді алған. Оған арнайы бағдарлау жабдықтар орнатқан. Интегрировали сюда непосредственно микроконтроллер, датчик ультразвуковой, кнопку. Микроконтроллер, ультрадыбыстық сенсор және батырмасын орнатып, қуат көзіне жалғадық. Арман бағдарламасын жазып, біз оны микроконтроллерге тіркедік. Мына ультрадыбыстық сенсорге қолды жақындатқанда ол ашылады, ал мына тетікке басуға да болады. Бұл қызметшілерге арналған, яғни қоқысты алу үшін ультрадыбыстық сенсор қашықтыққа байланысты әртүрлі уақытта ашылады. Жоба жетекшісі алдағы уақытта контейнердің сыртқы қалпын безендіру жұмыстарын жүргізбек. Бұл жобамен Арман облыстық жас өнертапқыштар байқауына қатысып, бірінші орын иеленген. Аяулым Жолмұқанова, Райымбек Биғожаев, жаңалықтар қызметі. Бүгінгі айтар хабарымыз осы. Алда орай болжамы. Аман есен болыңыздар.